Мәдениеттілік адамның рухани өрісімен өлшенеді. Қаныңда бар тектілігің мен бойыңа сіңген жақсы тәрбиең қандай деңгейде екендігі мәдениетіңнен көрінеді. Бұл Бауыржан Момышұлының сөздері. Бүгінгі шығарылымның эфигрі болуға әбден лайық, себебі бүгін қоғамдық мәдениет туралы көбірек айтқым келіп тұр. Арамызда қалаған жеріне қоқыс төгіп, жұртты улап жатқандар бар. Мемлекеттің мүлкін қиратып, тұрғындардың тыныштығын бұзатындар да табылады. Арма ағайын, бағдарлама тізгіншісі мен Нұрболат Жаңаберген, сіздің назар біздің назарда болсын. Бас қаладағы бассыздық. По документам нашего шестого этажа, в принципе, его нету вообще. Қоқыс құтымызды қашырды. Сиырдың сүйектері, отходтар, пищевой отходтар. Мінекі қазірді көріп тұрсыздар. Мінекі капуста, макрофола жатыр. Адамдықтан алыс әрекет. Өзіне бір көңіл аудара қысы келетін, өзінің проблемасын шешкісі келетін адамдар осылай әдейі жиналып, жаңағы сындыратын нәрсені сындырып, бұзақылық жасайтын адамдар. Су орталық жүйеге қосылмаған, жарық көрші үйден жалғанған, кәріз құбырлары апаттық жағдайда, жылу жетпей, қыстан әупірімде әзер шыққан. Осының бәрі бір ғана үйдің мәселесі, ол метро тұрғын үй кешені. Естеріңізде болса, былтыр көрсеткен біз бұл кешеннің жағдайын. Содан кейін араласқан шенділер шиеленісті шешіп берер деп күтіп жүрсек, керісінше мәселе көбейіп барады. Енді елге ауыз судың өзінің уақытпен өлшеп беретін болыпты. Тұрғындар үйіміз толық құнына татымайды деп ашуланады. Басқаланың төрінде отырып, осылай басы қатқан тұрғындарды Нұрлан Әбдікәрім тыңдап қайтты. Бұл Ахан Билдинг компаниясы салған метро тұрғын үйі. Мерекесінен мәселесі көп болып тұр. 100% қолданысқа берілетіндей жағдайда емес дейді тұрғындар. Бұл аздай енді үй құжатынан кілтипат шығып жатқан көрінеді. По документам нашего шестого этажа в принципе его нету вообще. Біздің үйіміз құжат бойынша 5 қабатты, 6-шысы техникалық қабат, ал мен 6-шы қабатта тұрамын. Демек, біз ауада тұрып жатырмыз деген сөз бе? Бұл жайлы үй сатып аларда ешінге айтылмаған, ескертілмеген, үйдің құжаты қолымызға тигенде ғана білдік. Айнала толған су, балшық, қоқыс, ал үй құдды солардың ортасында қараусыз қалған арал секілді. Шығармай отырмыз ғой, балалар ойнасып болып, үсті басын бәрі су болып келеді ғой, оны жуатын десек, су жоқ. Суды тоқтатып қойған, суды қайдан алып жуатын. Даже қол жууға су жоқ, балаларды ойнатып тұрып, лай, лас, ауылдан беттер, ауыл таза шығар бұдан. 4 күн болды, су жоқ. Қазір, мысалы, суық су бар, жылы су жоқ. Сағат әбетте тоқтатады, кешке береді, әбетте тоқтатады. Неге десең, поток дейді. Міне, мынаның бәрі ағып жатыр мінекей. Ана сыртта бізде құдық бар. Сыртта құдық бар. Сол құдық толып қалғаннан кейін мынау судың бәрі несінің нечистоты бәрі мында ағатын екен. Вот. Мынау көршінің несі құбыры не жарылған, оны жауып қойды, вентильмен жауып қойды. Енді бұл су ешқайда кетпейді. Сырттан келіп машина, ас машинаға келіп күнде 2 машина алып кетеді. Ол 2 машина 6 куб деген не ол? Ерундай ол. Иә. Иә. Кәріз су оны, мынау кәріз су былай шығады да, неге құдыққа шығады да, ары қарай кетпей кетсін, қайта мынау тесіктен қайта подвалға түседі. Ана өткені мынау көршіміздің есік құбыры жарылып қалды. 12 машина кеттік бұл жер. Машинамен шығарып жатырмыз ана 70 разъезде. Ең бірінші күні 6 машина болды, одан кейін күнде 2 машина алып жатырмыз. Су неге жоқ? Су бар, келіп тұр, бірақ біз аша алмаймыз, мына су бәрі мында ағып жатыр. Әрі қарай кетпейді. Сосын бір сағаттан екі сағаттан береміз, енді басқа бізде амал жоқ. Сол үшін сөйтіп жатырмыз біз. Астана су арнасы біздің үйді балансқа қабылдамай отыр. Неге десеңіз, өткен жаңағы застройщик құжаттарын дұрыс түгелдей бере алмай отыр Астана су арнасына. Сол себептен Астана су арнасында ол жерде баланс ретінде бір документтер тапсыру керек застройщик. Оны да бізге официально жауап берді Астана су арнасы. Қазір біз қасымыздағы үйден су алып отырмыз. Қасымыздағы су өшіп қалса бізде де өшіп қалады. Мұнда жылу мәселесі де өзекті. Біз бірінші этажда тұрамыз. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, терезеде ана жерін жасап береміз деген, әлі жасаған жоқ, сол жерден су ағады ішке терезеден. Там ағып тұрады полға. Соның бәрін күнде сүртіп алып тұрамыз. Сосын полымыз қыс бойы суланып шықты. Күнде таңертең сүртіп аламын.
Өткен астында жан подвалдағы судың бәрі көтеріледі, асты салқын, паровой ештеңе жоқ. Үсті ыстық, соң екі ортада уже влажный, полымыздың бәрі су болып тұрады кәдімгі. Мынаны істемей, жай бұны қосып қойды ғой, іліп қойды мінекей мынаны. Иә, істемейді бұл, қыста істеген жоқ. Енді уже бітті ғой табиғи сезон. Енді бұл керек, ендігі жылға істейді. Болды, жауырып орып болды. Мыналар мінекей тоңғаннан кейін төмен істер бар, мынандай немен утепление жасадым ол. Мынаның үстіндегі несі хозяина. Утепление өзі жасап алды мынаны. Невозможно, ана сырыс кішкентай баласы бар, Әнуар деген жігіт. Өзі жасап алды мынаның бәрінде. Құрылыс компаниясының басшысы үйдің кілті берілгелі әлі келіп хабар алмапты. Амалы таусылған тұрғындар үндеу жолда отыр. Саламатсыз ба, Бақытжан мырза. Біріншіден халыққа сіз үй салдыңыз, көмектегі мүлдем жоқ, даже келіп көрмегенсіз халықтың қандай жағдай болып жатқанын. Біріншіден мына балалар мүлдем далаға шыға алмайды. Даланың барлығы лай, лас, мусор даже невозможно төгуге. Мында қойды мусорды. Невозможно тұруға. Почему должны страдать наши дети? Мой ребенок. Неге менің балаларым қиналуы керек? Менің үйіме бір апта тұрып көріңіз. Сіздің де балаларыңыз қиналып көрсін. Сонда түсінетін шығарсыз. Осыдан 5 ай бұрын Астана қаласы мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы тұрғындар компанияның үстінен шағым түсірсе, тексеріс жүргіземіз деген еді. Біздің басқармаға заңды түрде арыз талап жазған жағдайда, нақты дәлелдермен жазған жағдайда біз тексере аламыз оны. Сол тексеру нәтижесінде сол халыққа ары қарай не істеу керек, қандай бағытта жүру керек, сол кезде айта аламыз. Мамандар айтқан сөздерінде тұрды ма екен? Газ өз жағына исковой заявление сотқа берді. Біз тұрғындармен қазір талқылап жатырық. Сол исковой заявление дұрыстап келтіріп, тұрғындармен қосылып коллективный исковой заявление сотқа беруге дайынбыз. 130 пәтердің иелері осылай армандаған үйлерінің мәселесінен көз ашпай отыр. Ал күзде үйдің кепілдік мерзімі бітеді. Оған дейін проблеманың бір жақты болуы үшін тұрғындар жанталасып жүр. Қоқыс құтымызды қашырды. Бұл Алматыдағы ашуға булыққан Бұқараның базынасы. Айтуларынша, белгісіз біреулер жүк көлігімен келіп көшенің бойына тұрмыстық қалдықтарын төгіп кетеді екен. Салдары сасыған иіс, шіріген қоқыс. Бұл тақырып шешімін таба алмайтындай терең бе, әлде жұрттың жан айғайын естімейтін жергілікті жауаптылар керең бе? Бірақ табиғаттың тазалығына бәріміз жауаптымыз ғой. Демек, бұл мәселе тек біздің емес, сіздің де назарда болу керек. Себебі қоқыс бар жерде құрбанның болары заңдылық. Әлемдегі әрбір төртінші адамның өлімі қоршаған ортаның ластануынан болады екен. Елімізде ресми жұмыс істейтін 3,5 мың қоқыс полигоны бар. Сол аздық еткенде елдің ортасына келіп қалдығын төккендерді қалай табамыз? Олардың жазасы қандай болады? Бұл туралы тілшіміз айтады. Мінекей сиырдың сүйектері міне. Көрдіңіз ба? Міне. Мінекей осыны тастаған. Мен сіздерге айтып едім ғой, мынаны көму керек деп. Сіздер даже кемегенсіздер даже, ешқандай нәтиже жоқ. Бұл 2023 жылдың 30-шы желтоқсан күні Алматы облысы Қарасай ауданы Қаскелең қаласында түсірілген бейне жазба. Көше бойына тұрмыстық қалдықтарды төгу осы уақыттан басталыпты. Үйілген қоқыс қыстың күні қар астында қалғанымен көктем келіп көп дүниенің бет ашылды. Негізі 30 декабрьден бастап осы басталды, мына пищевой отход төгілу. Сүйектер, сиырдың сүйектері, отходтар, пищевой отходтар. Мінекей қазірді көріп тұрсыздар, мінекей капуста, макустала жатыр, мінекей малдың терісі. Енді күн жылыған сайын бұл сасиды. Мұндағы тұрғындар бұған дейін бірнеше рет шағымданған. Жергілікті басшылар сасық иісті сезбей ме, әлде халықтың сөзіне сенбей ме, әйтеуір қатты қамдана қоймапты. Тек сасыған қоқысты сайға қарай итеріп тастаған. Мына жақта сүйектер жатқан кезде мен қанша мәрте жалобы не қылғаннан кейін елімнің даусымды естідім екен. Бүкіл сүйекті мына жаққа мусорға итеріп тастаған ары қарай. Оны көмген жоқ. Мінекей қазірдің өзінде мына жерде тұру мүмкін емес сасықтан. Алдында 5 декабрь күні айырылған кезінде акиматтан келді да, мынаны бері қарай шығып тастады. Мен жатсын мынау құрақ. Бұның бәрін көндесе бір мен айта алмаймын. Сіздердің үйлеріңіз қанша шақырым жерде тұр мұнда? Біздің үйіміз әрі кетсе бір шақырым жерде бар. Иісі күнде келіп тұрады үйі. Иісі күнде келіп тұрады. Біз мына жақта жаңадан соғып жатырмыз, крестьянский хозяйствомен елдер үй соғып жатыр. Терезені ашу мүмкін емес. Енді ана шыбындардың ұшқан шыбындарды көрсеңіздер, енді дәу дәу шыбын, құрт шыбындар, сасық, мына сасық иістен
демалу мүмкін емес. Соған сіздерден көмек сұрап тұрғаным сол. Көптің атынан көмек сұрап жүрген тек екі отбасы. Қалған тұрғындардың үміті үзіліп, төзімі таусылған. Тіпті түсірілімге келуден де, камераға сұхбат беруден де бас тартты. Себебі бейне камераға сенуден қалған. Жылдың басында жергілікті басшылар орнатып берген камера жұмыс істемейтін көрінеді. Камералар муляж сияқты. Бұл қойды қойылғаннан кейін уже екі КАМАЗ келіп төгіліп кетті жерде ше. Камера тұрғанмен бәрібір адамдар келіп, адамдар келіп төгіліп кетеді. Бұл камерадан қорқып жүрген ешкім жоқ болар. Қараттыңыз, мына жерде тауықтың сүйектері жатыр, ар жақта сиырдың бастары, міні жатыр сиырдың бастары. Осының иісі күніге ғой. Күніге осы иіспен демалып жүріп былай қарағанда ше. Мына сасықтан демалу мүмкін емес. Кішкентай бала шағамыз бар, немерелеріміз бар. Содан көмектік, сіздерден көмек сұраған. Жергілікті билік не деді? Акиматқа барған жоқсыз? Акиматқа барған жоқпын. Акиматқа Google-дан телефон номерін теріп едім, ешкім телефонды алған жоқ. Халықтың қоңырауына жауап бермейтін әкімдікке біз де хабарластық. Тағы да жауап берген жоқ. Жұрттың жанайқайы мен қоқыстың иісі жетпейтін әкімдікке біз жеттік. Сұрадық, жауабы мынадай. Қоқыс үйіндісі, ол жер негізі шаруа қожалығына арналған жерлер. Ол жердің өзінің меншік иесі бар. Бүгінгі күні меншік иесіне әкімшілік шара қолдану барысында Алматы облыстық жер инспекциясына хат жолданды. Қаскелең қаласы әкімі тарапынан және де 500 әкімшілік кодекстің 505-ші бабына байланысты әкімшілік айыппұл салынады. Жердің иесі жазаланатыны түсінікті, ал жергілікті басшылық мұндағы жұртшылыққа қандай жәрдем береді? Жергілікті әкімдіктен енді Қаскелең қаласы әкімі тарапынан қазір бізде осы қоқыс үйінділері бойынша айналысатын кәсіпорын анықталып жатыр. Негізі конкурс өтті, қазір келісім шарт жасалғаннан кейін ТО жағдай деген кәсіпорын сол стихиялық қоқыс үйінділерін тазалаумен айналысатын болады. Міне, мәселе көп ұзамай шешіледі деген уәдемен қайтарды әдеттегідей. Тек бұл уәдеде қоқысқа айналып кетпесе екен. Ауладағы қоқыс туралы айттық, ендігі кезек санадағы қоқыста. Ол шірімейді, сасымайды, бірақ адамзатты аздырып, қоғамды тоздырады. Мемлекеттің мүлкін бүлдіріп, қирататындарды вандал, олардың ойсыз әрекеттерін вандализм дейді қазір. Бұрын ессіз қылық үшін ескертумен құтылатындар қазір 15 тәулікке дейін қамалады. Қосымша арқалайтын айыппұлы тағы бар. Мәдениеттен мақұрым қалғандар туралы мемлекет басшысы да айтты. Алайда ессіздерге қарсы есті әрекет болмай тұр. Қоғамның мәдениетін қалыптастырып, адамзаттың құндылығын сақтап қалу үшін қандай қарекет керек? Мәдениеті жоқ ел, әскері жоқ патшамен тең. Мәдениеті жоқ елдің қазынасы азайып, қайыршысы көбейеді дейді ойшылдар. Ал біздің қазынамызды тура мағынасында азайтып жатқандар көп. Солардың бірі вандалдар. Ғимараттарға сурет салып кетеді, мемлекеттік жеке меншік мүліктерді қиратады, тарихи мәдени ескерткіштерді бүлдіріп, тау тасты шимайдың астында қалдырып, ол аздай мен істеп кеттім деп мақтанғандай атын жазып кететіндер бар емес пе? Неге өйтеді? Кейде бір бейсаналы түрде болады ол жас өспірімдерде, бірақ саналы түрде де болатындар бар, наразылық білдіріп, жаңағы өзіне бір көңіл аударғысы келетін, өзінің проблемасын шешкісі келетін адамдар осылай әдейі жинап алып, жаңағы сындыратын нәрсені сындырып, бұзақылық жасайтын адамдар. Қоқыстарды теуіп кету, жан тұрған жарықты сөндіру, остановканы бұзып кету дегендей, сонда іште ашу заны экологиялық тұрғыда емес, агрессивті түрде шығарады. Былтыр вандализм жасаған 5000-нан аса адам анықталған. Заң бойынша оларды 160 сағатқа дейінгі мерзімде қоғамдық жұмыстарға тартуға болады. Немесе 50-ден 160 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл төлетеді. Демек айыппұл мөлшері 172 000 мен 552 000 теңге арасында деген сөз. Ұсталса әрине. Өткен жылы бізге әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске бірқатар нормалар енгізілген болатын. Онда бөтеннің мүлкі мүлкін бүлдіруге қатысты әкімшілік құқық бұзушылықтың жаңа нормасы, яғни 147-ші бап енгізілді. Вандализмнің жалпы қоғамдық тарихи мәдени ескерткіштердің бүлдірудің екі дерегі тіркелді. Ал енді осы жылы бір фактор тіркелген осындай
аталган укук бузушулуктун коомдогу кызуу талкууга түшүп жүргөн жанагы Абык сай бар, жанагы башка да жанагы тарыхый маданий орундарда жанагы бөлдөрү, сызууларды жанагы сызып кететин азаматтар бар. Булардын аракеттери бул вандализм көрүнүштөрү болуп табылады. Бүгүн ал остановканы сындырды ма, аялдаманы сындырды ма, кокусту төктү ма, эртең барып, аа, маган булат экен го дейт да, өзүнүн чек арасынан өтүп кетет. Сосын алат да жанагы жаныбарларды кыйнайт. Ону кыйнагып, уже алардын кыйналганын көрүп, уган үйрөнүп калган адам бар, адамдарды да кыйнайт. Ар адам жоопкерчилигин көтөрүү керек да, бул жерде жоопкерчилик аз төмөн болуп тур да. Содан жоопкерчилик деген нерсе жаш өспүрүмдөргө бир оор бир зат сыяктуу да. Естигиси келмей, осы нерсени сындырдым ба? Осы нерсени мен азыр дал осы жетте кайтадан реттеуим керек деген сөз. А бизде ондай жок. Көшедеги жүгенсиздик коомдук эпидемияга айналып үлгөргөн. Бул тууралуу улуттук курултайдын 3-чү отурусунда президент Касым Жомарт Токаев баса айтты. Тагы бир кесел бул вандализм. Өгүнүшке карай, коомдук мүлктен бастап, миң жылдык маданий мураларга дейин бәрін жаппай бүлдіруп, кейінгі кезде әдетке айналған. Бурабайдағы жұмбақ тасты, Баянауылдағы кемпір тасты қараңыздар. Ең жауһар жерлеріміздің сұлулығы шимайдың астында қалып жатыр. Үйдегі лифтіні, ауладағы ойын алаңын, көшедегі аялдаманы қиратудың қандай қисыны бар? Мұның бәрі барып тұрған тәртіпсіздік, мәдениетсіздік. Өркениетті елдің әрбір азаматы қоғам мүлкін өз мүлкінде қорғау керек. Дүние жүзінде нақты айтқанда Жапонияда, Оңтүстік Кореяда, Қытайда, Сингапурда жағымды мысалдар көп. Осы елдер көпке үлгі болып отыр. Ал біз неге олардан кем болуымыз керек? Я, өзге жұрт вандализмнің зардабы ауыр екенін жақсы түсінген сыңайлы. Қазақстанда өркениеттен жұрдай азаматтар әрі кетсе 40 тәулікке ғана қамалады. Ал Ұлыбританияда вандализм үшін бұрын 2500-5000 фунтқа дейін айыппұл салынатын, қазір 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы енгізілді. Онда тіпті қоқысты тиісті орынға тастамау да вандализм саналады екен. Францияда вандалдарға салынатын айыппұл 1500 еуродан басталады да, 2 жылға дейін түрмеге қамау қарастырылады. Сөйте тұра 250 мың еуроға дейін айыппұл салынуы мүмкін. Туристік жерде болады, я сызып кетеді, өзінің аттарын жазып кетеді. Білмеймін, мүмкін адамдардың мәдениеттілігі ішінде төмен болғаннан мүмкін шығар. Остановкалар, сынған остановкаларды көрем, жазып кетеді, мусор көгіп кетеді. Бұл жерде мұғалімдерді кінәлауға болмайды. Ата-анасына ол мұғалім 1-2 сағат бізде табанасты бас салып мұғалімге жабысады ғой дәрігерге, ондай емес. Ата-анасына айыппұл салу керек қой, жауапқа тарту керек. Әр адам өзінен бастау керек, үйдегі балалардан бастау керек, түсіндіру керек. Сосын енді кімде әлеуметтік желі бар, соны айта жүру керек. Басқа адамдар кішкене ойланатындай, мүмкін ол адамдар білмейтін шығар ондай сызбау керек екенін, табиғатты құртпау керек, ойына кірмейтінді шығар. Абай кейбіреулерді жарым адам десе, енді біреуді адам дейді. Ал рухани жетілген, кемеліне келгендерді толық адам деп бағалайды. Қашан бала ғылым білімді махаббатпенен көксерлік болса, сонда ғана оның аты адам болады дейді. Ал Әбу Насыр әл-Фараби тәрбиесіз берілген білім адам заттың қас жауы деп қалай дөп айтқан, е? Бастысы тәрбиесіз жарым адам болып қалып қоймасақ игі. Қадірлі көрермен, Телеграмдағы Хабар арнасының каналына экранда көрсетілген QR-код арқылы тіркеліп, күнделікті жаңалықтарды қалт жібермей қарап отырыңыздар. Одан бөлек барлық бағдарламалар мен материалдар YouTube арнамызда да сақтаулы. Оның да QR-кодын өздеріңізге ұсынып отырмыз. Лайк басып, пікір жазыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Құрметті көрермен, көрмеуі қиын күрделі мәселеңіз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жазыңыз. Сіз үшін маңызды болған мәселе қашанда біздің назарда.